Виски, кола. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мистер Ерам. Ойбай, мынаған не істеп жатыр? Мынау маған тиісіп жатыр. Досым, көмектес бол. Иә. Е, Жоқ. неғып қолыңды тиісіп жатыр? Иә, достар, Үй, үш жүз маған жиырма. ең алдымен лайктарыңызды басыңыздар. Ах, мені біреу ұрып жатыр. Достар, бопты, біз кеттік. Былай жүр, дос, жүрсейші. А, достар, кстати, достар, мен осы Ютубта шықпайтын да болдым. Достар, өзім дамымасам, мені ешкім дамытпайды, достар, Ютубта. Сол себебі өзім шықпайтын болдым, достар. Ал ендеше О, кеттік, достар. Балықтар. Аю балық берді, аға. Мені қарным ашып кетті. Мә. Жүрші, давай. Жоқ, жүр, кеттік. Бір жаққа барайық, бір ауыл табу керекпіз. Әйтпесе бұлай болмайды. О, ауыл! Қара, Кәні. қара, ауыл. Ё-моё, достар, ауыл. Жүгір, давай, давай. Кет, кет, кет. Ах, әлім қалмады мен жүгіретін. Мені ұсташы. Ох, ох. А, Эндермен, жүгірейін. эндермен. Не ол тағы да? Айтып берші оны. Не екенін. Әрбір жерге жоғалып кететін нәрсе ол. А, шу. Анау не? Ух, саған не болған? О, мына жақтағы не мынау? Мынау не мынау? Достар, мынау не че-то? Бопты. Достар, тезірек жүрейік. Тух. Не болды? Сен біреу ұрып жатыр ма? Жоқ. Өзім басым. О, достар, мына ауыл сасып кеткен ба? Не біле? Арақтың бутылкалары көптеген жерде жата бере ма? Достар, бұл ауылды әбден жинау керек қой. Ух! Семена тауып алдым сразу. Эндермен, а! Кет қой. Ох, біреу мынандай зат тастап кетіпті. Ух! Сәлем, жительдер! Сәлем, адамдар! Ей, адамдар! Ей, адамдар! Ей, достар, мәліден кетемін. Ох, менде тамақ бар, қара. Қорғын тамақ бар менде. Ох, мен қарным аш Өлдім. кетті. Көрдім. А, мені кім тастап кеткен мына жаққа? Өліп қалдым. Эндермен өлтірдім. Эндермен тастап кеткен ба мені? Эндермен, ах! Аяғым, тезірек жүрейін, достар. Менің қарным ашты, мен тамақ жеймін. Менде тамақ бар, бері кел. Эндермен. Ух, ура, достар, менде мынандайдың 62-сі бар. Қазір мен бұны торговля етейін. Ай, блин, эндермен өлтірді. Ассалаумағалейкум. Сарайды Қош сандықта келдіңіздер. толты сандық сарайда. Қа, күте тұр, мені алма. Алма. Мәсан, мен сізге қазір Мә, достар, бүйтейін. мен аю Маған тамақ беріңізші. Бопты. Мә, мынау 62 семена беріңізші. Менде 62 мен 51 бар. Бопты. Оларға мен саған 20-сын беремін. Ақша. Бопты, алайын. Вау! 20-сы. 20. 20-сын аламыз. Күте тұр. Достар, мен сарайдың төбесіне шығып алдым. Қазір күте тұршы мені. Қай жақтасың сен? Мына жақта саудаласып отырмын. Қа, мен заттарымды салып жіберейін. Оппана. Еш эндермен. Давай. Сарайдың Давай, ішінде мыналар. бір сандық та бар екен, мә, сен келмеген соң ашпай ақ қойдым. Бопты, ашпа. Мен келейін, досым. Менсіз білесің ғой, досым. Сандық ашылмайтын сияқты, ұстап қойыпты. Бопты, ағай, мен 19-ын алдым. Қазір сізден екі тамақ алам просто. Достар, келсей, достар. Қа, күте тұр, өзім ашайыншы мен. Иә, Не бош, болды? Бош, бош, бош. Ішінде не бар екенін аса беріп тұрмын. Бош, Е, досым, тоқта. Ей, достым. Ух, мына бәлдері шығыпты. Мен күте тұр, мен мына жақтан семе, а, мынандай абалайын. Не ол? Бопты, мен саған қарай бара жатырмын. Жүр, кеттік. О, мынау ма? Е, досым, Мынау, мынау, мынау. досым, сенің түріңе не болған? Міне, еу, няу, няу. Досым, саған негізінде. Вау! Ашып көрейін. Ашшы. Вау! Досым, мә саған, досым. Мынаның іші дейтін көп қой. Біз бай боламыз. Досым, о, досым, біз тағы да бай болатын болдық. О, тағы да бай боламыз, досым. Жарайсың. Жарайсың, досым. Сандықта Кеттік. сындырып алайық, керек Жоқ, болып керек жоқ. Қолымыз ауырып қалады босқа. қалады. Иә. Жүр, кеттік, досым. Бүгін Енді сарайда түнейміз ба, не істейміз? Жоқ, біз ферма сатып алайық. Ана жерде мен ферма көргем. Ол фирманы аламыз да, бұған біздің бүкіл ақшамыз кетіп қалады ау деймін. Иә. Төшіміз көп бай болдық қой біз. О, мына тамызда. Ох, мынаны қарашы. Мына фирма. Так, так, так. Қазір мен егесін тауып келем. Мына дүкенде шай иесі. Иә, сол ау деймін. Сәлеметсіз бе? Сіз ана фирманың иесіз ба? Иә, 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 иә. Тоқта, өзім айтып көрейінші. Ақшасы қаншадан? Тұр. Қаншадан сатасыз? Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіздер. Сіз ана фирманың егесісіз ба? Иә, мен оның егесімін. Просто түрім басқаша. Мен сізге сол фирманы сатып алайын деп едім. Бопты, маған 2 стак ақша бер, сол кезде сол фирманы аласың. Бопты, қазір мына сандыққа салайын ба? Иә, соны сал. Так. Сенде жетіп тұр ма ақша? Жоқ, менікі жетпейді. Бір стак жинадым, болды. Қалған жетпейді. Бір стак қана ма? Менде біреу 60, біреу 64 екен. 64-ін сал сол. Екі стак емес па, иә? Иә. 2 стак деді. Мына құмыраларды сатып жіберсек те болатын шығар, иә? Иә, сатып жіберсек болады. Міне салдым. Қалған ана 64-ті тамаққа жұмсаймыз. Иә, тамаққа жұмсайсыз. Есік жауып келе сал. Ой, Ура, есік. Новенький фирма. Фирма, достар. Достар, Кетті, сіздерге әке. бұл видео ұнады ма? Бұл ауылдағы өмір деген видео, достар, качестве. Бұл видеоны, достар, өзім істеп жүрмін. Кеттік онда, мына лақтан жайлап арайық. Абайла, мына жер сынып қалмасын. Жайлап түс. Ha, түсі көрінек ана жер. Достар, бүгінге осы жер, неміз жетеді, достар. Сіздермен болған мистер Ера, аман сау болыңыздар, достар.